Оп, оны, мұна жерде деген тормен какой-то бір шегол тұр ғой мұнақта деген. Е, тор, мұнақтына мусордың қасына несеп тұрсың, е? Е, Бэтмен, сағанда қайырлы таң. Е, соң айтам, Бэтмен, мұна мусор маған ұнамай тұр бар ғой. Е, сағанда қайырлы таң, тор. Мұнаның түрін көрінгендей бір өзің шашың қарашы өзіңше шашын сөз үстіне қарай қайырып алған ба бір неңе? Вот, тордың шашыңа қарай әдемі бар ғой, сенің шашың без вкусный какой-то бір мусордың шашы. Мусорный свалкіден басыңа тағып алған сияқты сен, Супермен. Е, Бэтмен, менің де жағдайым жақсы. Өзіңнің жағдайың қалай? Ал я жайша тұрсыңдар ма мына жерде? Сенің келгенің жақсы болды, Бэтмен, қара. Ох, ох, ё-моё, давай-давай, тор-тор, ор-ор-ор, вах-вах, әдемі тит. Аяма, тор, аяма. Түчка, мен де көмектесем. Дегеле, нома? Мә, саған, вах-вах, әдемі ұржырдым, давай, тор, енді сен кезеңген, ой, сен ұратыр. Мә, саған, бетіне ұрдым, давай-давай, тағыр тор. Мә, саған, вах-вах, үш удар бердім басына, шашақ балтына бар ғой. Е, Бэтмен, ұрласпай, жынсың ба? Е, тор, мен саған көмектескім келді ғой. Ұрласпа, анаңнан мусорды бір өзімді жеңе аламын мен. Өлі, жігіттер, араларында не болған, араларында бірдеңе болған сияқты ғой, кәдімгідей төбелес, бытшытып, қырық пышақ болып атсыңдар ғой сендері. Жақсы, ал жалпы мен деген еш қарсы емеспін, бірақ та қарауға болады маған бар ғой. Тор, жетер болды. Нәссаған, тор. Ах, сен Супермен оңбаған, сен маған тигіздің ғой ударыңды. Нәссаған, мұнда кел, мен саған көрсетейін. Е, нәссаған, ха! Бэтмен, екеумізде білеміз, сенің ударың маған ештеңе жасай алмайды. Қойшы, солай ма? Мә, саған, на, на, саған. Е, мұна оң даже құлаған жоқ орнынан бар ғой. Мә, саған, на, саған. Қазір ударларымның барлығын көрсетем мен саған. Хе, аха, не, орнын қимылдадың, өзінше болып тұрды қасқа. Хе, на, саған. Э, Бэтмен, мына оң удар болды ма, әлде сен мені массаж жасағың келді ма маған? Ох, сен оңбаған, на, саған. Аямай мен демесе, на, саған, на, саған. Ха, так, дедірші мұнақтыңға, жүгіріп келіп ұрам мен саған бар ғой. Как көрсетем мен саған бар ғой, дайын тұр, дайын тұр қазір. Мощный ударында жасап атам мен бар ғой, дайынсың ба? Э, саған, Супермен. Бэтмен, мені де ұмытпа, мен қазынадан әлде де барлық кейімді алған жоқпын. Мә, саған. Өртеніп кете бір, хо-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 хо. Жақсы, ал тор, сені қалдырамын, база жоқ, мынауың кішкені даже күйіп кетіпті ғой. Мә, саған, достар, арнаға тіркеліп лайк басып кетіңіздер, мынаны қараңдар. Тор деген почти Суперменді жеңіп тастады. Және де ойла, комментарий жазып кетіңіздер, тор мықты ма, әлде Супермен мықты ма. Е, айтпақшы, тор, сенің найзағайыңа криптонит қосып берейін бе, Суперменді екі секундта айырып тастайсың. Ой, жоқ, рахмет, Бэтмен, керегіміз, керегіміз. Өзің бара бер, мен өзім шешіп тастайм, Суперменмен. А, болды ғой, болды ғой. Жақсы, ал мен кеттім ендеше. Пока, тор. Опа! Че там, оператор, қалай нормально түстің ба? Мә, Бэтмен, братан, нормально түстің, бірақта деген саған. Опа, дегеннен басқа бір сөз тауып алу керек, әдемі естілетін бар ғой. Жақсы, жақсы, ұқтым. Келесі дубльға дейін ойланып алайын, пока что бізде перерыв. Жақсы, жақсы, жақсы. Е, достар, біздерде қазір темный рейс. Ей, анау тор емес па? Е, ма, мынау деген тор ғой. Кетіре, тор, тор, тор. Мынауың естімей жатыр ма мені? Қайда қарай кетіп бара жатыр мынауың, е? Аңғырудыр ар жаққа қарай қашып бара жатыр ма? Е, ана жақта охрана екеуі бір жаққа қарай бара жатыр ма, бірдеңе болып отыр ғой. Қайдағы тор, мынау тор мені естіп тұр ма өзі? Ана мынау тор мені вообще естіп тұрған жоқ қой, мына охранникті кетіп бара жатыр қасында бар ғой. Е, анау тор, мә, мынау тор кішкене мені естімей жатыр. Достар, арнаға тіркеліп лайк басып кетіңіздерші, мынау тор деген әдемі естігісі келмей ма, әлде өзінің бірдеңе жасырғаны бар ма екен? Мәссаған, мен бұл туралы ойлап көрмеппін. Соңғы Суперменмен екеуі төбелескеннен кейін торды енді көріп тұрмын мен бар ғой. Мынаны қараңыздар, қасындағы ешкімді байқамай кетіп бара жатыр бар ғой. Мүмкін емес, мыналар фандар ғой, ана сурет сұрап тұрған, даже суретке түскен жоқ тор деген бар ғой. Тор даже фанаттармен суретке түспейтіндей не болып қалды екен, мынау явно бірдеңе жасырып жүр достар. Так, жақсы, аңдып көрейік, мынау кімнің машина екен, а? Білмеймін, мынау біреудің машина, пока что алып кете тұрайын. Если что, біреу маған бірдеңе деп заявление жазып жатса, мына машинді сатып ала қоярмын. Так, ал егер сатып алмасам, тартып ала қоямын. Көрейік, ал енді ол машинмен шықса, мынаяқтан шығу керек қой, міне көріп тұрмын торды. Көрейік, ал тор менен не жасырып жүр екен? Мә, міне өтіп бара жатыр. Не өзі тор деген Суперменнен жегіліп қалып менің көзімен көрсетілуге өзі қорқып жүр ма не? Опа, ана алыстап кетті ғой мынауың деген. Міне міне достар, кетіп бара жатыр, көріп тұрсыздар ма? Мінекей, мен барлығын барынша деген оны көзімнен вообщем полездерін ере ұстап отырмын. Міне ар жаққа қарай кетіп қалды. Опа, ана мені көрмей тұрған сияқты ғой, әйтпесе көрсе деген бірден тоқтап қалатын еді. Е, мынауың қызыл цветке өтіп кетті ғой. Светофордың қызыл цветіне өтіп кетті достар. Мынауың деген точно бірдеңе жасырып жүр. Мен де әрине қызыл светтен өтіп кеттім, бірақ та мен тордың артынан аңдыңде өтіп кеттім бар ғой. Опана, мынауың парковка ғой. Е, анау парковкаға қарай бара жатыр. Так, жақсы, ал парковкада мен де машинды осы жерге қарай қоя салайын. Шығуға ыңғайластырып тұрып кетейік былайынан. Ио, мынау нормально қисық қойдым, бірақ та әйтеуір дұрыс болды. Так, аңдимыз, ал енді не болып жатыр? Әнекей, тор тұр ана жерде. Мен көріп тұрмын бар, анау деген тойшы тор, тордың машина анау бар ғой. Әй, көріп қалмайын тай көз, бірақ мә, саған тор деген машинадан шықты ғой. Е, тор машинадан шықты. Е, анау кім?
мұны оңе, тоқта, мүмкін есімен өзімді көзіме сен алмай тұрмын. Мұны оң Супермен емес пе? Саған нанығанымдар мен деген көзде тіп-тіке қарап отырмын ойнау деген Супермен. Мен деген айсырын яқтан қатты көріп тұрған жоқмын, такшы деген мен көріп тұрған оңыр ғой. Мұны оң Супермен және Тор. Екеуі не үшін кездесіп отыр екен, а? Ха, мен біліп отырмын, қазір деген екеуі бір-бірін қайтадан төбелесетін сияқты. Басқа не үшін жиналады Тор мен Супермен? Кеше ғана деген екеуі бір-бірін қырық пышақ болып қырлы батыр еді ғой. Мынау оң Суперменнің жүрісі бір түскен, как будто мені көріп қойған сияқты. Тек давай не айтады екенсің, а Супермен? Мынау оң бір-біріне бірдеңе айтып тұр, бар ғой, мен деген естіп тұрған жоқпын, ешкім алысып тұр мен деген. Не айтып отыр екен олар бір-біріне? Жақсы, ол неде болса мен дайын тұрмын. Мынау екеуі яғни төбелесіп келеді қазір, бар ғой. Тек мыналарың қимылдап, тоқта. Мыналар қимылдап бастағанмен, мынау жаңа Суперменнің келген көлігі ғой. Мәссаған Тор Суперменнің мінген көлігіне мініп кетті. Ал Супермен Тордың мінген машинасына мініп кетті. Мәссаған мына екеуі бір жаққарен бара тұр ғой. Е-майы, давай, тез машинаға мініп алайын мен де. Артынан аңдиын, мыналар деген мүмкін емес, не істеп отырам? Бір-бірінің машиндерін ауыстыратындай не болып отыр мыналарға? Қазір жасылап тұрып аңдаймыз, мә, олар деген қатты алысқа кетіп қалмаған шығар деген үміттемін. Давай, тез. Ой, бір өзімнің бэтмобилім болғанда барлығын жетіп алады дедім артына. Тек, қайда кетті? Тек, біреуі сол жаққа кетті. Мәссаған Супермен оң жаққа қарай кетті, ал Тор сол жаққа қарай кетті. Давай, теме Суперменнің артынан аңдайыншы. Әне кетіп барады Супермен, дәгел Супермен, мен сенің артыңа жетіп аламын. О, Супермен менен қашам деп ойлама, ақ сен оңбаған. Тек, кеттік, ал артынан қарай аңдайын. Мынау оң деген кәдімгідей скоростьті басты ғой, мынау оң деген скоростьті. Мәссаған достар, менің мәшінім мынаған жете алмай жатыр. Мүмкін емес, менің мәшінім Суперменнің көлігіне қарай жете алмай жатыр. Ондай да бола ма не? Аңғарғанда мынау деген еш жаққа қарай бұрылып баратқан жоқ, тәптікке басып барады скоростьті басып. Мені көріп қойған сияқты, как будто бар ғой. Ас, мынау оң жынды ма, мынау оң е-майы. Мәссаған. Асықпағанда бар ғой, жаңағы мәшіндегі адамның көтін айырып, мұрнын бұрап, құлағын тартып алатын едім бар ғой. Баған жаңағы мәшінің кесірінен таба алмай қалдым ба мен? О, міне Супермен таптым. Оф, әйтеуір тауып алдым бар ғой. Меніңше жаңағы мәшінді Супермен жібермеген секілді. Егерде Супермен жіберсе, ол резко тығылып қалады деді. Міне мына мәшінде кетіп барады Супермен. Әлде де ол Супермен мені алдап басқа жаққа қарай қашып кетті ме екен? Мына қазір мәшіннің ішіне басқа адам отыр ма екен, а? Білмеймін, көреміз. Оп, ана ұшып кетті ғой анау. Так, стоп, мынау оң деген жота біліп қояйын деген сияқты. О, бұрылып кетті солға. Давай. Мына мәшінді қарады, не болып кетті? Так, мынау солға қарай бұрылып кетті. Оп, ана мына жақтан былай қарай жүріп кетті. Так, ар жаққа барып бірде тоқтаған сияқты. Мен мына мәшінді бір жаққа қойып тастайыншы қазір деген. Мен мына полициялар келіп жатса, мен деген түсіндіре алмай қаламын. Мына мәшінді бір жаққа тастайын да, соны ұмытып кете қояйын. Міне, как раз мусорның қасына әкеліп тастайыншы. Все равно ол маған енді керек емес, мына көлік. Оп, ана Суперменді көрейік ал. Супермен ар жақта тұр, Супермен не істеп тұр екен, а? Опа, ана, не, оу, ар жақта деген тағы да бірдеңе болып жатқан сияқты. Маған деген бір жаққа барып тығылып алайыншы, мен мынандай ағаш сияқты, жоқ, мен мына крышаның үстіне шығып алайын. Сол жерде әдемі көрінетін болады маған барлығы да. Все, осы жаққа келіп тұрып алайық. Опа, ана, вроде барлығы көрініп тұр. Так, не көріп тұр мен жақта? Мә, какой-то деген бандиттер ана жақта бір қызды ма ұрып жатыр, неужели Супермен қарап тұр ма не оған? Ох, сендер оңбағандар, қалайша қызды ұрып жатсыңдар сендер. Мә, сендерге ешқандай да аяушылық бермеймін бар ғой, тезірек сендерден құтылып алуым керек. Қызды ұрып жатыр бар ғой. Мә, ана қыз деген тіп-тіке қашып кетті ғой. Ой, бұл мен ойлап отырмын, хотя бы деген маған рахмет айтады, сонда екеуміз свиданиеге барып короче солай бірдеңе болатын шығар деп. Оңбаған, мұндай елші саған не жоқ, сенің кесірінен бар ғой барлығы да. Оңбаған десе. Мәссаған, мүмкін емес, жаңағы ұрғанынанына бандиттер бір қызды ұрып жатыр еді. Ал жаңағы қыз қайда сонда? Қашып кете қойды ма не сонда қыз деген? Так, стоп, так, қарайықшы ал. Мәссаған, достар, мен деген жаңағы қыз, а міне кетіп бара тұр ғой. О, мэм, қалайсыз, жақсысыз ба? Ойбай оу, мына қарындасқа не болған? Кешіресіз, барлығы жақсы болды, мен деген барлығын короче реттестіріп қойдым. Мынау құлап қалды ғой, түсінді ма? Апай или қарындасы ба? Не қылып айтайын мен енді сізге, тоқтаңызшы бір. Тек жаңағы қыз қай жаққа кетті? Мәссаған достар, жаңағы қашып баратын қыз таппай қалдым ғой мен деген. Мүмкін емес. О, мына қыз емес пе? Мында кел. А, жоқ, кешіресіз, сіз деген басқа қыз секілдісіз. Жоқ, сіз мен де басқа қыз сияқтысыз де. А, ойбай, кешірім өтінем, сіз басқа қыз екенсіз ғой. Кешірім өтінем, мен сізді жатастырып алып, қазір жіберем. Ата беріңіз, барлығы жақсы ма? Барлығы жақсы шығар де? Солай де, значит, сен деген бейгүнә бір қыздарға дейін қолыңды сұғып жүрсің ғой, Супермен. Уайымдамаңдар, қазір мен мынаған сабақ беріп жүрем. Мәссаған. Оңбаған десе бар ғой, мәссаған. Бэтмен, сен өзің көрдің ғой, мен деген әдейі істеген жоқ, мен деген бір қызды құтқарып, соған, короче, алғыс. Не, алғыс, сен бір қызды құтқарып, соған алғыс алғың келді ғой, ол не саған деген рахмет айтатын обязательно емес қой ол саған. Енді бірақ сонда да сондай болып қалды, короче, бір ғой.
Оңбаған, мәс саған, кешірім жоқ саған деген бұл, мәс саған. Қақырас мен сені ұрматыр екенмін. Маған бір атал айтшы, сенде екеуің деген тор екеуің не жасырып жүрсіндер сендер ие. Менен бірден жасырып жүрсіндер тор екеуің бұры. Оңбаған айт давай. Ол Супермен айт деймен саған тор екеуің не жасырып жүрсіндер. Айтпесе мен ұрылды тоқтатпаймын бар ой. Е, бірақ та саған ештеңе болатқа. На саған, давай-давай, айт-айт-айт-айт-айт, не болып атыр тор екеуінің араларында? Айтасың ба, Супермен? Е, мәс саған басыңа, уақ-уақ, давай тағы, уа! Алыстан бей психик білесің да, ше! Атық байды үші маған қол шеше ғосы, Супермен. Кетам, Супермен, айтасың ба, айтпайсың, болса е, ғосы, мен сені қашанға дөктем. Е, мен сені ұқтырам, Супермен. Е, не саған? Давай, Супермен, қаша бір, қаша, мен әң кішкені уақыт сұра тұрам. Давай, ойбай, мынау уже жағдайы біткен сияқты ғой мына Бэтменнің біреулер бере қойған бітіп қалыпты ғой. Жақсы Супермен кеттік бізде деген уақыт жоқ. Дайынсың ба Супермен біз деген телепортпен бара қояйын мен деген Бэтменге айтпай бара қояйық деп едік так что уақыт жоқ бізде кеттік ал. Ал кет телепорт. Ал жақсы ал оңбағандар. Торда мен деген тор менің жағымда деп білсем. Мына екеуі деген кеше ғана бір бірімен төбелесіп жүреді ғой. Енді деген екеуі дос болып кеткен ба не болып кеткен екеуі телепортпен бір жаққа қашып кетті ғой. Жақсы, даже мына машинмен ақыры отыратын болдым ба мен деген басқа машинмен үйге қарай барам деп едім. Жақсы ал, бүгін болмаса ертең мен сендер екеуіңнің құпияларыңды тауып алам бар ғой. Не жасырып жүргендеріңді біліп алатын боламын. Оу, қарындас қалайсыздар? Жоқ, менің қарындастарға уақытым жоқ. Тек жақсы ал, Супермен және Тормен сендерді жаттап алдым. Ертең көреміз ал, тауып алайық сендер не жасырып жүргендеріңді осы көрсетемін мен сендерге. Той бір, Тормен Супермен әлі кездестірмедім ғой мен деген. Тек жақсы ал, мынақта деген бір қайықты алып деген затқа қарай бармаса мана. Яқтама қарай бармасам ату деген бармағалы көп болды. Мәс саған мынаны қараңдар достар. Дұрыс көрінбейді әрине мынаны қараңдар. Е, мынау Тормен Супермен емес па? Мә, мыналарды қараңдар е, мынау деген менің яқтамда жүр ғой мыналар деген. И анақта деген бір қыздырма біреу тұр. Міне көріп тұрсыздар ма? Уақ, оңбағандар мыналар деген менің яқтама кіріп кеткен ба? Ассалаумағалейкум аға, ана квадроцикл ма гидроцикл сіздікі емес па? Ала тұрсам бола ма? Әрине Бэтмен сен үшін болады ғой. Сөйтеш, давай, мынаула оңбағандарың бар ғой екен, көрсетем мен сендерге мейірмен олайын өзімнің гидроциклыма. Қазір мындай келіндер бар ғой, менің яқтамда еще бір қыздарды алып алған. Значит, екеуінің мына жасап жүрген құпиялары осы болды ғой де. Басқа не болуы мүмкін, қазір мен сендерге көрсетем. Ал, мындай келіндер ал. Оңбағандар, просто так, құта алмайсыңдар менен. Өй, судың астына кіріп кеткен бала кетті. Тек жақсы ал, тезірек үстіне қарай шығып алайын. Давай, мен, Бэтмен. Оңбағандар, как ты тұрдыңдар? Оңбағандар не істеп жатсыңдар сендер е, айтыңдар е, мәмнің қырындар үшеуі кем қызбен вечеринка кетіп жатыр мынақта. Айтыңдар давай түсіндіріңдер маған енді. Ойбай, Бэтмен сен дұрыс түсінбедің бір ой. Дұрыс түсінбедің емес, конкретно айтайын бізге деген просто, сен қасымда жүрсек бізге деген қыздар қалмайды, сен деген жаман роман сөйлесесің қыздармен бар ғой, сол үшін біз сені қасымызға ерткіміз келмейді, барлығын өзіңе қаратып алсың. Вообще-то менің басым бос емес қой. Енді деген біз бір қызбен танысып едік, мінекей тем более мына яқта сол қызы екен, сол үшін де біз екеуміз тор екеуміз саған айтпай келмедік осы яқтыға. Сәмберт аға. Амансың ба шырағым? Аға дей ма, мүмкін емес. Мынау сенің қарындасың ба сонда? Қалайсыз, жақсысыз ба? Апам қалай, барлығы жақсы ма? Барлығы жақсы ғой. Айтыңдаршы, не болып кетті мынау? Бұл қыздың апасымен мен сөйлесіп жүрмін, так что менің қарындасым десеңдер де болады, және мына яқта сендердің тұрған яқталарың менікі. Бұл қыздық емес, түсінікті ма? Басынан айтпайсың ба? Бэтмен айтпайса біз бүйтіп қор болмайтын едік қой. Сендер ғой маған басынан айтпаған екеуің бірдеңе жасырып жүрсіңдер бар ғой. Енді не болады Бэтмен? Қазір көрсетемін не болатынын. Қалай айналайын шырағым, мыналар сенің ішіңді пісіріп жіберген жоқ па? Қалай екен жігіт ретінде екеуі? Жалпы примерно болады Бэтмен аға, бірақ та әлі ерте секілді. Пока что ерте секілді әлі екеуіне де. Жақсы есеріңдер ғой да. Ал енді көзіме қорынбай, енді көзіме көрінбей жоқ болыңдар бар менің яқтымнан, түсінікті ма? Құрындар бар. Достар, бізде осындай видео болды. Арнаға тіркеліп, лайк басып кетсеңіз.